Жаханнан бірер ақпарат. Израиль әуе күштері Иран мен Сирияның ондаған позициясына соққы берді. Олардың қатарында әскери база, қару-жарақ қоймалары және қарулы күштердің штаб пәтері бар. Тель-Авив мұндай шабуылға өз аумағына көрші елден зымырандар жіберілгеннен кейін және Иранның Сириядағы әскери нысандарын талқандау мақсатында барған. Бірақ Сирияның мемлекеттік ақпарат құралдарының хабарлауынша, Израильдің соққысынан 2 бейбіт тұрғын қаза тапты. Өзге бір мәліметтерге қарағанда 11 тұрғын мерт болған. Ал Араб Республикасының авиациясы Израиль ұшақтары атқан ондаған ракетаны құлатқанын хабарлап отыр.